Так, стоп, видеоны до конца көр, себебі басқа лэшмейкерлардың ақшаға сататын курсын мен сіздерге тегін беретін боламын, себебі менің 7 жылдық опытым бар. Сәлем, менің есімім Жұлдыз, жасым 22-де. Осы 7 жыл бойы жинаған құнды ақпараттарды мен сіздерге тегін беретін боламын, себебі басқа лэшмейкерлар бұл курсты сатып жатса, мен сіздерге только тегін беремін барлығын. Ол үшін сіздер маған подписаться етіңіздер және де лайк басып, колокольчикті басып, мені қолдап, комментарий жазып отырсаңыздар болғаны. 2018-2019 жылдардағы өте эффектно болған және де өте атақты болған эффект, ол бізде лучики. Қазіргі таңда оны кайли деп айтады, ким деп айтады, лучики раздраженный деп айтады, оның әртүрлі аттары бар, но басым көпшілігінде лучики деп айтамыз. Ол основном көзі открытый қыздарға арналған. Мына видеода өздеріңіз көріп тұрғандай, көзі өте открытый қыз. Бұндай қыздарға любой эффект жараса береді. Получается, основном европейский көздерге жарасады. И бұл жерде длинаны мен, например, 9-дан 13-ке дейін қолданған болсам немесе 12-ге дейін қолданған болсам, 9 длинадан 2 есе үлкен жүреді. Получается, 9-дың лучикиі 11 болады. Және лучики қаншалықты көп болса, соншалықты кірпік әдемі көрінеді. Қолданатын материалда ол лучикида міне 9-сы, 10-сы, 11-сі, 12-сі. Мысалы, 9-сы қолдансақ, оның лучикиі 11-сі болады. Және мен қолданатын клей ол Ромео. Және бізге силиконовый скотч керек, ветус пинцетім өзімнің, міне, колечко керек және расческа. Видео сіздерге ұнаған болса, мені қолдап отыруларыңызды сұраймын, себебі сіздердің қолдауларыңызбен мен бұдан да күшті ақпараттар салып отырамын. Маған подписаться етіп, комментарий жазып, не білгілеріңіз келеді, комментарийға жазып өтсеңіздер болады. Лайк басып, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар.